Тәжді вирус, тажал, сеуіптір ажал. Қытайда 170 адам қырылды. 7800-ден аса адам жұқтырды. 31-ші қаңтардағы ақпар. Біреулер есіркеп, біреулер мүсіркеп жатыр. Алла пейілге береді. Әлем үрейде, қауіпсіздік шараларын күшейтуде. Сақтанғанды сақтайды. Қазақстан шекарасын жапты. Екел арасында 29-шы қаңтардан автобус, 1-ші ақпаннан темір жол қатынастары тоқтады, 3-ші ақпаннан әуе қатынастары үзілді. Қытай азаматтарына виза беру де тоқтатылды. Қауіпті кезде келгендер жіті бақылауда, қызуы көтерілгендер бар, коронавирустылары жоқ деп жатыр. Тәубе, бет нәрі қылсын. Облыс аумағындағы Қытаймен шекаралас 6 бекет бар. Коронавируске байланысты бұл өткізу пункттері жабылмай тұрып, облыс әкімдігі ондағы эпидемияға қарсы дайындықты тексеріп шықты. Облыс әкімінің орынбасары Батыржан Байжұманов арнайы барды. Ондағы адамның дене қызуын анықтайтын құрылғылармен, медициналық пункттермен изолятор бөлмесінің бар жоғын тексерді. Қалжат шекара бекетінде былтыр 24 мың жүк көлігі қатынаған, ал Алтынкөлде күніне 19 пойыз қатынайды. Қаңтардың 6-сы мен 27-сі аралығында Нұржолы шекаралы аумағына күніне орта есеппен 6 мың адам өткен. Аталған шекаралы пункттердің жұмысымен танысқан өңірлік комиссия тобы қауіпсіздікті күшейту мақсатында қосымша мамандарды тартты. Егер температурасы көтерілген жағдайда ол адамды оқшаулауға барлық жаңағы шараларды қабылдаймыз. Сондықтан қазір біздің өзіміздің қызметкерлер бар, жаңағы санитарлық карантин жүргізетін, және оған қосымша мына аудандық сестің адамдары бізге екі адам көмекке келіп отыр. Қорғас шекара маңы ынтымақтастық халықаралық орталығы Қытай Халық Республикасына жолаушылар ең көп қатынайтын аумақ. Мұнда орта есеппен күніне 10 мың адам кіріп шығатын. 7 мыңы шетелдік болса, қалған 3 мыңы Қазақстан аумағынан барады. Айта кетейік, бұл бекет қазір жабық тұр. На территории Алматинской области находится 6 таможенных постов. Облыста Қытай мемлекетімен шекаралас 6 пост бар. Осы аумақтар қатаң бақылауымызда. Күні кеше ел президенті шетелдегі коронавируске байланысты Қорғасты жабу туралы ұсынысты қолдады. Бұл жүзеге асырылды. Қорғас шекара маңы ынтымақтастық халықаралық орталығы жұмысын уақытша тоқтатып тұр. Бұл мейрамға байланысты, яғни жыл сайынғы 2-ші ақпанға дейінгі мерзім болған. Ал коронавируске байланысты бұл аймақ қазір жұмысын 15-ші ақпанға дейін тоқтатпақ. Бұл Алматы облысының әкімдігі үкіметке білдірген ұсынысы болатын. Егер де алдағы уақытта жағдай ушығатын болса, онда одан да ары қарай бұл бекет жұмысын тоқтатуға мәжбүр. Мен Ляунин провинциясы Далян қаласындамын. Қазіргі уақытта біздің Қазақстанға қайтпаған 5 студент қалдық осы қалада. Коронавирус жайлы айтатын болсақ, осы қаладағы жағдай бір қалыпты. Басында 7 кісі болған, сол вирусқа шалдықты деген осы қаладағы. Бірақ кеше бір кісіні емдеп емханадан шығарды. Ең бастысы қауіпсіздік ережелерін сақтап, маска тағып сыртқа шыққанда. Сосын адамдар көп шығын жерлерге бармауды талап етеді. Азық түлік бәрі жеткілікті. Қазақстан Республикасы Сыртқы істер министрлігі мәліметінше, Қытайдағы коронавирус ошағына айналған Ухань қаласында 98 қазақстандық студент бар. Оларды қазір елге қайтару бойынша келіссөздер жүргізіліп жатыр. Бірақ бұл қала 24-ші қаңтарда карантинге жабылды. Сондықтан ешкімді кіргізбейді және қаладан сыртқа жібермейді. Егер де оларды эвакуациялауға мүмкіндік берген жағдайда, Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау министрі Елжан Біртанов алаңдаудың қажеті жоқ екенін айтып, елімізде қауіпсіздік шарасы күшейтілгенін жеткізді. Ухань қаладан келе жатқан біздің азаматтарға біз арнайы ерекше стационарлық корпус бөліп отырмыз. Бүкіл пассажирді осы екі аптаның ішінде карантин өткізуге мүмкіндіктеріміз бар. Облыстық білім басқармасының ақпарынша 2019 жылы 400-ден аса жетісулық түлек шетелдегі жоғарғы оқу орнына түскен. Оның 30-дан астамы Қытай Халық Республикасында білім алып жатыр. Қазір олардың дені Қазақстанда қыстық демалыста. Аудандық қалалық білім бөлімдерінің ақпараты бойынша 19 жылы мектеп бітіріп шетелге шыққан оқушылардың саны 468. Оның ішінде Қытай Халық Республикасында бізде 33 түлек оқып жатыр. Негізінен ол Қытай қаласының Пекин, Шанхай, Харбин, Сиань, Нанкин қалаларында білім алуда.
Аспан асты елінде өршіп тұрған коронавируске байланысты, сонда демалысқа жолдама алған қазақстандықтар билеттерін қайта қайтарыпты. Яғни бұл эпидемия осы елдің туризм саласына кер әсерін тегізуде. Бір ғана Алматы қаласындағы Тауэр Бар тур фирмасында Қытай Халық Республикасына жолдама алғандар жаппай бас тартқан. На данный момент все рейсы на Хайнань. Бізде жыл сайын осы уақытта шетелге жолдама алушылар көбейетін. Бірақ биыл Қытайдағы індетке байланысты аспан асты еліне саяхаттайтын туристер күрт азайды. Мұнан бөлек жалпы басқа да шет мемлекеттерге баратындардың саны төмендеп тұр. Біздегі Хайнаньға алынған билеттер толығымен қайтарылды. По моим данным, по моим справкам, уже в Алмате зарегистрировано около 70 больных. Таж вирусына байланысты елімізде әлеуметтік желіде тарап жатқан дүрліккен ақпараттар көбейді. Жұртты абыр-дабыр қылып, есін шығаратын ғаламтор желісіндегі жаппай тарап жатқан жалған ақпаратқа нүкте қойылды. Елімізде ешқандай коронавирус жоқ. Себебі мынау барлық шекарадағы жұмыстар күшейтілген, бақылаулар орнатылған, аэропорттарда, темір жол вокзалдарында барлығын тексеріп өткізеді. Екіншіден ешқандай мектептер карантинға жабылмайды. Мамандарын айтуынша, расталмаған фейк ақпарат таратқан үшін қылмыстық жауапкершілік қарастырылған. Мұндай жағдай Алматы облысында да тіркелді. Қапшағайдағы жедел жәрдемнің екі жүргізушісі мен Еңбекші Қазақ аудандағы аурухана акушері үстінен қылмыстық іс қозғалды. Я признаю свою ошибку. О том, что я там сказал около 70 людей, я слышал мимолетом. Я хочу принести извинения перед своей республикой, перед своим народом. Сақтықта қорлық жоқ. Елімізде коронавирус анықталмаса да, мемлекетімізде 6 қаңтардан 31 қаңтарға дейінгі аралықта дене қызуына шағымданған 66 адам ауруханаға жатқызылды. Қазір олардың 41-і дәрігерлер бақылауында, ал 25-і үйлеріне қайтарылған. Оларға тұмау деген диагноз қойылды. Мұндай жағдай Алматы облысында да тіркелді. Жалпы өңірде коронавирусқа қарсы күрес жұмысы мен дайындығы сақадай сай дейді жауаптылар. Қытай халық мемлекетінен қарай келген 22 азаматымыз, оларды біз инфекциялық бөлімшеге орналастырып, температураларын бәрін тексеріп, содан кейін анализдер алынды. Коронавирус инфекциясы анықталған жоқ, тапсырған анализдерінде 5 азаматымыз бақылауда, олардың да хал жағдайлары өте жақсы. Бүгінгі күнде бізде мекемелерімізде 550 инфекциялық койкаларымыз бар. Тағы да резерв санынан 580 койка дайын тұр. Айдахар еліндегі эпидемиялық жағдайға байланысты еліміздегі дәріханаларда бетперде тапшы деген қауесет те бар. Халық қорғану құралына сұраныс артып, жетпей жатыр дейді. Бірақ бұл ақпаратты министрлер жоққа шығарып отыр. Айтуларынша, медициналық маска жеткілікті. Маска бар ма? Мадина Берқызы, Абзал Нүзіпов, Ержан Дүйсен, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы, арнайы апта үшін.